Құрметті сіздерге, менің атым Назерке. Мен бүгін сіздерге менің апайым сияқты ағылшынша түсіндіремін. Бүгінгі өтетін, мысалы, жаңағы сөйлемнің аяғында қойылатын сұрақтар, яғни Испания өте әдемі мемлекет, солай емес пе деген сияқты аяқ сұрақтар. Ағылшын тілінде мысалы. Spain is a lovely country. Seni de ötür. Isn't it? Ne mesela? İspanya adını memleket. Solay emes pe? Is mana ötürden burun is dep bolumdu türü qoldansa, ötürden keyin isn't dep bolumsuz türü qoldanadı. Тек қана is, isn't емес, бұл сөздер мысалы could, would, have деген сияқты болуы мүмкін. Мысалы, my sister is very pretty деген әдемі деген сөз. Isn't she? Міне, жаңағы бірінші мысалымыз сияқты, бұлда да is деген қолданылады. Менің апайым, менің сіңілім өте әдемі, солай емес пе? Басқа мысалдар келтірсек, is-ден басқа. Тоқтатыр. Қазір my sister орнына she-ді қолданылады. Мне сказала, she is pretty. Ол әдемі. Isn't she? Қазақ тіліне тоқталып өтсек, тек қана қазақ тілінде тек ол әдемі солай емес пе? Ол әдемі солай ғой деп қана қолданылады. Ал ағылшын тіліне тоқталсақ, isn't she, have деген сияқты осы айтылған сөйлемге байланысты сұрақ та өзгеріп отырады. Мысалы, міне, ол әдемі, солай емес пе? Мына жерде isn't she деп қолданамыз, себебі she бұл жаны бар адам. Ал егер де мысалы it болса, онша мына жерге жаңағы Испания туралы Испания жаңағы адам емес, жануар емес, сол болғандықтан жансыз зат. Жансыз болғандықтан ит дегенді қолданамыз. Мына жерде жаңағы болымды, ал мына жақта болымсыз. He отақылайық, he ер адам. He has long hair. Онда uzun, onun şaşları uzun. Solay emes pe? Narakta has bolgandıktan, narakta hasn't he dep bolumsuzga aynaldırabız. Yani de mana she siyakta, bul da janı bar adam. Sonuqtan da jerge isn't hasn't it emes, hasn't he dep qoldanamız. Тек қана мына жағына болымды емес, мына жағына болымсыз деп емес, тек мына жағына болымсыз, мына жағына болымды деп сөйлеймін. Мысалға айтсақ, дауысын қолданайық, иә? He does not have a dog. Does he boy? Онда иті жоқ. Солай емес пе? Мына жақта міне болымсыз болды, сондықтан да мына жақта болымсыз қолданбаймыз. Болымды қолданамыз.